біз үшін ерекше күн болмақ. Себебі бүгін біздің топқа қонаққа апайлар келіп отыр. Олай болса, амандасу тәрбиенің басы, келген қонақтарымызбен амандасып алайық. Жарайсыңдар балалар. Ал қазір оқу әрекетімізді бастамас бұрын бір-бірімізге жақсы көңіл күй сыйлайық. Балалар, бүгін біздің балабақшамыздың электронды поштасына бір бейне жазба келіп түсіпті. Балалар, бейне жазбаны тамашалаймыз ба? Иә! Олай болса, көгілдір экранға назар аударайық. Алдармын, сақалымда талдармын, сақал түгіл нұртта жоқ шайтанды да алдадым. Сәлеметсіздер ме, балалар? Мен сендерді осы күзде мектепке барады деп естідім. Иә, біз мектепке барамыз. Ой, бәрекелді, өсіп қалыпсыңдар. Бойларыңмен бірге ақылдарың да өскен болар. Иә, біз балабақшадан бәрін үйрендік. Олай болса, менің бір сұрағым бар. Мына ағашты тауып алғам. Бір кәдеме жарар деп, қармақ қылып балық алғайын десем, балық түспеді. Күрек қылып жер қазайын десем, оған да келіспеді. Әр ойланып, бер ойланып, басым қатып кетті. Алдар ата, біз қазір сізге бұл ағаштың не екен және қандай қасиеті, пайдасы бар екен айтып беретін боламыз. Балалар, дайынсыңдар ма? Иә! Алдар ата, бұл ағаш уық деп аталады. Уық кіш үйдің сыртқы құрысы бір бөлшегі. Алдар ата, кіш үйдің сыртқы құрысы кеге уық сануақ сықылау кешік маңдайса қолтықтан құралады. Алдар ата, ертеде ата-бабаларымыз қысы жазы кезде үйде тұрған, қыста киіз жабып, жазда шүйде тоқып жапқан. Қандай ақылдысыңдар. Ақыл жастан деген осы екен ғой. Білем, жан есіме түсті. Бәрекелді, жарайсыңдар. Алдар ата, біздің балаларға тағы қандай сұрақтарыңыз бар? Рахмет сізге, ұстаз. Мен сұрағыма толық жауап алдым. Білім алудан жалықпаңдар. Жарайсыңдар, балалар. Қазақ халқының ұлттық құндылықтарын білгендеріңіз мені қатты қуантты. Еліміздің жарқын болашағы сендердің қолдарында. Сау болыңдар, балалар. Рахмет, ата-ата, сау болыңыз. Балалар, сендер Алдар атаның сұрақтарына өте жақсы жауап бердіңдер. Жарайсыңдар. Ал қазір оқу әрекетімізді әрі қарай жалғастырамыз. Балалар, қазір күй көмірі естіледі. Сендер заттық дамытушы орталықтарға өз еріктеріңмен бірдей 3 топқа бөлініп тапсырмалар орындайтын боласыздар. Біздің дамытушы орталықта қонақтарымыз сендердің тапсырмаларыңды бақылап және көмек көрсететін болады. Дайынсыңдар ма? Иә! Балалар, қазір біз шыр ойын ойнаймыз. Мұнда біз асықты шерту арқылы ойнаймыз. Ортаға қанша асық түседі, соншасын біз өзіміздің кесемізге жинайтын боламыз. Дайынбыз ба? Иә! Кәнекей.
асықтарымызды санайық. Әркім өзінің жинаған асықтарын санайды. Санаңдар. 1, 2, 3, Сенде 3, 2, сенде 4. бір асық, иә? Ал қазір біз даналық кітабы атты ойын ойнайтын боламыз. Мына тұрған текшелердегі асықтардың астындағы тапсырмаларды орындайтын боламыз. Кәнекей, ең бірінші бізде Айбану бастайды. Кәнекей, Айбану, ойнай ғой. Саған қандай асық түсті? Сары. Сары асық. Кәнекей, сары асық таба ғой. Астындағы тапсырмаларды айтып бере ғой маған. Ұлттық киімдер. Ішік, тымақ, камзол, бөрік, шапан, айыр, қапақ. Жарайсың, Айбану. Кәнекей, Рамазан, текшені лақтыра ғой. Рамазан, саған қандай асық түсті? Фау. Кәнекей, жасыл асықта тапсырмаларды айта ғой. Тумаса, шопа, шашпау, Жарайсың, төлегенді. Өміржиек, жүзік, сырға. сырға. Жарайсыңдар, балалар, қандай тамаша. Бұлар нелер? Ұлттық әшекейлер. Жарайсыңдар, балалар. Енді Кәнекей, Төрегелді текшені лақтыра ғой. Сары. Қызғылт сары ас түсті. Орындай ғой Кәнекей тапсырманы. Қандай тапсырма шықты бізде? Ұлттық тағамдар. Кәнекей, атап бере ғой. Қот, ірішік, жүзбе, қазақ қаты. Жарайсың, Төрегелді. Айбану, айта ғой. Бауырсақ, наус көже, ауырсақ, наус көже, әсіп, қаза еді. Жарайсыңдар, балалар. Қандай тамаша. Балалар, біздер бүгін сіздермен ұлттық оюлардан кілемше тігеміз. Ибрахим, саған қандай ұлттық ою түсті? Тумаша, Санжар, ал саған ше? симіз, Ерасыл. кускамиоз. Жарайсыңдар, балалар. Кәне бастайық. Балалар, қолымызға иінені аламыз. Ұқыпты мұқият боламыз. Балалар, ал қазір бойымызды біраз сергітіп алайық. Кәнекей, дайынсыңдар ма? Иә. Ойынымыз секірмек деп аталады. Мен оюлардың атауын атаймын, ал сендер сол оюдың қатарына тез секіріп тұратын боласыздар. Құс-тұмсық. Қастаған. Құс-тұмсық. Сынық мүйіз. Құс-тұмсық. Сынық мүйіз. Сынық мүйіз. Қастаған. Құс-тұмсық. Қастаған. Сынық мүйіз. Керемет. Біраз көңіл күйіміз көтеріліп қалды, солай ма? Балалар, қазір біз шертпек ойын ойнайтын боламыз. Бұл ойында біз асықты шерту арқылы қай түске өзіміздің асығымыз түседі, солындағы асықтарды өзіміздің ұпайымызға жинайтын боламыз. қолымыздағы ұпайларымызды қосып, сандарын айтатын боламыз, Кәнекей. 3. Жарайсың, келесі.
7, Жарайсың. Келесі. 4, Жарайсың Бейбарс. Кәнекей, ендеше бірінші Софиядан бастайық. София, текшені ала қой. Кәнекей, саған қандай асық түсті? жасыл, Жасыл тапсырманы аса қой. ұлттық аспаптарымыз, Аха. қобыз, жидуен, асық таяқ, домбыра, Сылдырмақ. сылдырмақ, үскірік, сасынай, жаупас. Жарайсың, София. Кәнекей, енді Алтай ойнай қой. Қызыл сары, Кәнекей, тапсырманы аша қой. оттық ыдыстар, ұршау, кекесар, күбі, тосық, Астау. астау, Жарайсың, Алтай. Кәнекей, енді Ерасыл ойнай қой. Қандай асық түсті, Ерасыл? қызыл, Қызыл асықтың астындағы тапсырманы айта қой. Кәнекей, София, көмектесеміз. Қандай тапсырма шықты? алтық, салт, дәстүріміз. Салт дәстүріміз. Кәнекей, балалар, біздің қандай ұлттық дәстүрлеріміз бар? София, айта қой. Біске сау, Беске салу. Алтай. қосау, кетсу, Тұсау кесу. Жарайсың. Ерасыл, айта қой. чимдіктеу, Ой, жарайсың. Біздің көптеген ұлттық салт дәстүрлеріміз бар екен. Сенде асықтар нешеу? іші, шеу, Сенде? менде шеу. Жарайсыңдар. Барлығының сандарын бірдей. Кәнекей, Ибрахим, аша қой. ұлттық тағаман, Тағамдар. Атап бере қой. бауша, Иә. Қазақ еті. қалта кете, Кәнекей, Санжар, сен қандай ұлттық тағамдарды білесің? торт, Қор. сүзбе, басар, Мхм. торт, Жарайсың. Кәнекей, Бегарс, қандай ұлттық тағамдарды білесің? құс көзі, қазақ иті. Жарайсыңдар. Балалар, өте жақсы. Сендер дамытушы ортадағы тапсырмаларды жақсы орындадыңдар. Жарайсыңдар. Балалар, айтыңдаршы, ұлттық құндылық дегенді қалай түсінеміз? Ол біздің ана тіліміз, ертегіміз, мақал мәтелдеріміз, жаңылмаштарымыз, әннің күйіміз. Ол біздің Ол біздің ұлттық дастарымыз, шиқастарымыз. керемет. Рамазан, Ол біздің ұлттық тағамдарымыз. Алтай, Ол біздің әшекей ойындарымыз, ұлттық ойындарымыз. керемет. София, Ол біздің салт дәстүріміз, әдет ғұрпымыз. Бейбарыс, Ол біздің ұлттық аспаптарымыз. Ол біздің тізіміз. Ол біздің дұға жеріміз. Ол біздің ұлттық киіміміз. жарайсыңдар балалар. Балалар, ұлттық құндылықтарымызды үнемі қорғап, сақтап жүруіміз керек. Себебі Ұлттық құндылық ұлтымыздың тірегі. Ұлттық тәрбие ұлт болашағы.
жарайсыңдар балалар. Балалар, бүгінгі оқу әрекетіміз сендерге ұнады ма? Олай болса айтып беріңдерші, несімен ұнады Алтай? Шыр ойын ұнапты Алтайға. Керемет төреледі. Рамазан? Шыр? Шертпек? Сәке, саған осы ұнады ма? Жарайсың. Айбану, қандай оюдан кілемше тіктіңдер? Қандай оюдан? Қошқар мүйіз, жарайсың. Ерасыл? Даналық, өте жақсы. Санжар? Шертпек. Ибрахим? Балалар, бүгінгі дамытушы орталығымызға қонаққа келген апайларымызға алғысымызды білдірейік. Рахмет!